Бүгінгі видеомызда алгебра жетіншісінің бірінші тоқсан бойынша бұжыбы екі бірінші нұсқасын талдайтын боламыз. Жалпы бізде барлығы бес есеп берілген, осы есептердің әрқайсына тоқталатын боламыз. Бірінші есебімізде бір мүшені стандарт түрге келтіріп коэффициенттерін анықтаймыз. Енді бұл есепті шығару өте оңай. Өткен тақырыптарымыз бойынша біз есепті оңай жеңіл шығарамыз деп ойлаймын. Видеоны аяғына дейін қарасаңыздар, осыған ұқсас келген есептердің кез келгенін сіздер өз бетіңізде шығара аласыздар. Бұл есепті шығармас бұрын түсіндіріп кететін нәрсе, мына жерде бізде барлық көбейткіштер ыңғайлы болу үшін біз бірінші сандарды жеке жазып көбейтіп аламыз, және соңынан әріптермен берілген жеке жеке көбейтіп аламыз. Яғни көбейткіштердің орналасқанымен ештеңе өзгермейді, сондықтан сол түрде жазып алып есепті шығаратын боламыз. Енді олай болса шығарақ, мен бірден жалғасып шығаратын боламын. Мына жерде тең белгісін қойып, енді қараңыздар, жаңа айттым, сандарды бөліп жазамыз. 2, көбейтілген 2,5, және А негізділерді бөліп, С негізділерді бөліп жазамыз. Және көбейтілген шақшаның ішінде бізде минус 3 бар. Так, көбейтілген А негізділерді жазатын болсақ, А-ның 3 дәрежесі болады. Көбейтілген мына жерде А-ның 2 дәрежесі қалады бізде. Көбейту. Так, мына жерде С-ның 5 дәрежесі тұр бізде. Және көбейтілген С-ның 3 дәрежесін жазамыз. Енді кәдімгі көбейтулерді орындайсыздар. Бұл жерде 2-ні 2,5-ке көбейтетін болсақ, бізде 5 болады. Және минус 3-ке көбейтесіздер, сонда минустан болсан, яғни терістен болсан, 15 болады. Көбейтілген А-ның 3 дәрежесі көбейтілген А-ның 2 дәрежесі. Негіздері бірдей болған кезде дәреже көрсеткіштері өзара қосылатын болады. Көбейтілген А-ның 5 дәрежесі түсінікті 3-ке 2-ні қосасыздар. Көбейтілген С-ның, так, мынау 5 дәрежесі және 3 дәрежесі екеуі қосылады, С-ның 8 дәрежесі болады. Міне есептің шешімі. Стандарт түрге келтірдік және коэффициентін анықтадық. Коэффициент дегеніміз балалар мынау осы алдында тұрған сан, яғни есептің шешімі ретінде коэффициенті минус 15 деп қойсаңыздар болады. Міне осы түрде шығарасыздар. Енді келесі есебімізге тоқтайық. Бұл жерде параллелепипедтің көлемін табуға арналған өрнекті жазып, оны стандарт түрге келтірдік. Параллелепипед берілген. Осыған сәйкес біз есепті шығарамыз. Жалпы балалар, бұл жерде параллелепипедтің көлемін табуға арналған өрнекті жазып, оны стандарт түрге келтір дегеніміз. Көлемін табудың формуласы, яғни параллелепипедтің, мына жерде бізде ABC-ның, яғни формуламыз, көлемін табу дегеніміз VB-ді бізде. А көбейтілген Б көбейтілген С-ға. Міне осыны біз А, Б, С деп аламыз. Осыларды осы формулаға орнына қою арқылы шығарамыз. Теңдейміз. Енді А-ның мәніне 2 көбейтілген X-тің 5 дәрежесі, көбейтілген Y-тің 7 дәрежесі. Көбейту 5X-тің 3 дәрежесі, көбейтілген Y-тің 5 дәрежесі. Так, және көбейтілген 3X-тің 2 дәрежесі, Y-тің 3 дәрежесі. Міне, бірінші есепке ұқсас болып шықты. Енді біз бұл жерде бұнда стандарт түрге келтіреміз. Өте оңай, ол үшін не істедік? Алдына ең бірінші сандарды көбейтіп аламыз, содан X негізді, Y негізді жазып алсақ болады. 2-ні жазып қоямыз. Көбейтілген бізде алдында 5 бар, және көбейтілген 3 бар. Осы үшеуін жазып қоямыз. Әрі қарай көбейтілген енді X негізділерді жазатын болсақ, X-тің 5 дәрежесі, X-тің 5 дәрежесі, көбейтілген X-тің 3 дәрежесі, көбейтілген нәжірде X-тің 2 дәрежесі бар бізде. Көбейту Y-тің 7 дәрежесі, көбейтілген Y-тің 5 дәрежесі, так, мына бізде Y-тің 7 дәрежесі, көбейтілген Y-тің 5 дәрежесі, көбейтілген Y-тің 3 дәрежесі. Балалар, видеоны дұрыстап қарап отырсаңыздар, мына жерде әріптер сандар дұрыс жазылмаса да, енді аудиодан естіп отырсыз деп ойлаймын. Так, енді 2-ні 5-ке көбейтеміз, бізде 10 болады, 3-ке көбейтесіздер 30 болады. Көбейтілген Y-тің, так, Y емес, мына жерде X-ті тауып, X-ні X бірінші, иә. Так. X-тің, қараңыздар,
x-тің 5 дәрежесі, жаңа айттым, негіздер бірдей болса, дәреже көрсеткіштер өзара қосылатын. x-тің 5 дәрежесі, 3 дәрежесі және так, 2 дәрежесі. Бұл жерде x-тің 10 дәрежесі болады. Өзара қосасыздар. Көбейтілген y-тің 5, 3, 2, 10. Мына жерде 3-ке 2-ні қосқанда 5, қосқанда тағы 5-ті 10 болады. Енді 7 қосылған 5, қосылған 3 нәтижеде y-тің 15 дәрежесі болады. Так, параллелепипедтің көлемін табуға арналған өрнекті жазып, оны стандартты түрде келтірейік. Міне, біз стандартты түрде келтірдік. Бұл жерде коэффициентті табудың еш қажеті жоқ. Осымен екінші есебіміз аяқталды. Сұрақтарыңыз болса, комментарий жазып кетіңіздер. Міндетті түрде оған жауап беретін боламын. Видеоны соңына дейін қарасаңыздар, есептер сәл өзгеріп келуі мүмкін, бірақ осы тақырыпта болғандықтан осыған ұқсас есептер келеді. Егер видеоны дұрыстап қарасаңыздар, ол есепті өздеріңіз шығара аласыздар. Келесі үшінші есепке өтеміз. Үшінші есепте көп мүшелерді қосып, өрнекті ақшамдаңыздар дейді. 5m квадрат азайтылған 5m қосылған 4 және 4m квадрат азайтылған 7m қосылған 8 дейді. Міне осы есепті шығарайық. Олай болса есебімізді шығарып, көп мүшелерді қосу керекпіз. Бұл жерде есеп өте оңай, өйткені бізде қосу керек. Қосу керек болған кезде мынау екеуінің ортасына тек қосу белгісін жазып, екінші өрнекті бірден жалғастырып жазып кетсек болады, ол ешқандай қатені білдірмейді. Егер де көп мүшелерді азайту керек болса, онда мына жерге азайту белгісін қойып, екінші көп мүшені бізге жақшаға алу керек болатын. Енді жазайық олай болса, 5m квадрат азайтылған 5m қосылған 4 қосылған 4m квадрат азайтылған 7m қосылған 8 тең болады. Енді бұл жерде қосылғыштардың орнын өзгертіп ауыстырғанмен ештеңе өзгермейді, сондықтан теру әдісін қолдану арқылы жазамыз. Былайша айтқанда ұқсас мүшелерін біріктірсек деп айтсақ та болады. 5m квадраттың өзін жазып қоясыздар. Азайтылған m квадратта бізде 4m квадрат бар. Так, қосылған. Мына жерде қосу, иә, қосу 4m квадрат. Таңбаларын шатастырмаңыздар. Және келесі бізде m квадрат болды, енді m бар. Бізде минус 5m азайтылған минус 7m. Так, мына азайту 7m. M бізде аяқталды, енді не қалды? Бізде 4 қалды. Қосқан 4 және қосқан 8 қалды. Тең болады. Мына жерде 5m квадратқа 4m квадратты қосасыздар. 5 пен 4-ті қосасыздар. 9 болады. M квадратты жазамыз. Азайтылған, енді қараңыздар, мына жерде минус 5m және минус 7m. Екеуі де теріс таңбалы, олай болса өзара қосылып, алдына таңбасы болады. Минус 12m болады. Қосылған 4-ке 8-ді қосасыздар. 12. Міне көп мүшелерді қосып, өрнекті ақшамдаңыз деп, біз қосып барған шамдадық. Барлығы түсінікті деп ойлаймын. Сондықтан осы ретте жазып алыңыздар. Келесі 4-ші есепке өтейік. Көп мүшені көбейткішке жіктеңіз дейді. Бұл жерде көп мүшелерді көбейткіштерге жіктеу керек екен. Қараңыздар, бұл жерде көбейткіштерге жікте деген, яғни есепті біріншісіне қарайтын болсаңыздар, қараңыздар, 5x көбейтілген a азайтылған b қосылған 3y a азайтылған b. Бізге көбейткіштерге жікте деп тұр. Енді қараңыздар, мына жерде осы көбейткіштердің өзі ортақ көбейткіштері бар болыпты, иә. Екеуі де 5x-ті a азайтылған b-ға көбейтіліп тұр, 3y-ті a азайтылған b-ға көбейтіліп тұр. Бұнда есепті шығару үшін мына көбейткіштерге жіктеу дегенде, біз екі жақша ашамыз, не соның ішіне біз өз көбейткіштерімізді жазамыз. Қалай жазамыз? Бізде ортақ көбейткіш бар, ол а азайтылған бар. Екінші жақшаға жазып қояйық. Және осыдан басқа қандай көбейткіштер қалды? Яғни бұлардың минус бұны жазып қойдық, екеуінің біреуіне. Енді бұлардың алдында екінші жақшаға қандай сан қалды, солай қандай өрнек қалды, соны жазамыз. Яғни 5x қосылған 3y. Міне біз осылай көп мүшені көбейткіштерге жіктедік. Бұл бізде бірінші а нұсқасының жауабы. Енді б нұсқасына тоқталатын болсақ, так, б нұсқасында бізде мына жерде 2a азайтылған 2b қосылған ax минус bx. Бұл жерде біздің бірінші есептегідей оңай емес, яғни дайын тұрған жоқ. Сондықтан бұны
біз әрі қарай шығару керекпіз. Не істейміз? Қараңыздар, біріншіде 2а мен 2b-ның қарасаңдар, екеуінің алдында 2 бар, е? Ол болса, 2-ні жақшының артына сыртына шығарып жүрігі болады. Көбейтілген, мына жерде а қалады, 2 жақшының сыртына шықса азайтылған б қалады. Әрі қарай қосу, екінші бөлігіне қарап, ax минус bx. Не қайталам керек дегенде, x бар. Ол болса, x-ті жақшының сыртына шығарамыз. X жақшының сыртына шықса а қалады, азайтылған б қалады. Тең болады. Әрі қарай, міне мына біздің бірінші есебіміздің берілген ұқсайды, иә, 2 көбейтілген а минус b, осыған x көбейтілген а минус b. Олай болса, а минус b-ны жақшаның сыртына шығарамыз. Жеке солай деп айтсақ та болады негізі, және 2 қосқан x-ті келесі жақшаға жазамыз. Яғни міне осылай жазып қалдырсаңыздар, бұл бізде көбейткіштерге жүктелді деп айта аламыз. Видео түсінікті деп ойлаймын, түсінбеген жерлеріңіз болса сұрақ қойыңыздар комментарияға, сұрақтарыңызға міндетті түрде жауап беремін. Үлгермей жатсаңыздар, видеоны паузаға қайтып қарасаңыздар болады. Келесі есебімізге өтетін болсақ, 5-ші есеп а тең 6x азайтылған 3, б тең 2x қосылған 4 болғандағы а азайтылған б көпшілігінің көбейтіндісін табыңыз. Және так, м тең 2x, м тең 5x болғандағы м көбейтілген n көпшілігінің көбейтіндісін табыңыз дейді. Егер x тең 2 болса, а минус b мен m минус n айырымының мәнін табыңыз дейді. Міне осындай есеп берілген, осы есебімізді шығарайық. Олай болса, берілген есепті шығарып, бізде а-ның мәні 6x азайтылған 3-ке, b-ның мәні 2x қосылған 4-ке. Болғандағы дейді а көбейтілген b көпмүшелігін, әр жерде көбейту болады. Көбейту көпмүшелердің көбейтіндісін табыңыз. Және mx болғанда m көбейтілген n көпмүшелердің көбейтіндісін табыңыз. Олай болса, орнына қойып шығарамыз. Бірден мен жазып кетейін, а және көбейтілген b дегеніміз тең болады. А-ның орнына 6x көбейтілген, так, азайтылған 3-ті жазып аламыз. Қараңыздар, мына жерде көпмүшелерді көбейткен кезде міндетті түрде жақшаға аламыз. Және көбейтілген, мына жерде b-ның мәнін орнына қоясыздар. B-ның мәні бізде 2x қосылған 4-ке. Жақшаларды көбейтуді білесіздер, иә, мүшелерді. Енді қараңыздар, мынау жерде бізде былай көбейтіледі. Так. Бірден мына жерде көрсетіп кетейін. Стрелкамен мынау 6x-ті 2x-ке көбейтеміз. Және 6x-ті x қосылған 4-ке көбейтеміз. Сонымен қатар 3-ті 2x-ке көбейтесіздер. Және 3-ті 4-ке көбейтесіздер. Олай болса, жеке-жеке көбейтіп жазақ, 6x көбейтілген 2x дегеніміз, 6-ға 2-ні көбейтесіздер, 12 болады. Және x-ка x-ті көбейткен кезде дәреже көрсеткіштері қосылады. Олай болса, x-тің 2 дәрежесі болады, x квадрат, иә, қосылған. 6x көбейтілген 4, 6-ға 4-ті көбейтеміз, 24, және x болады. Азайтылған 3 көбейтілген 2x. 3-ке 2-ні көбейтесіздер. Минусы бар алдында, сондықтан теріс тән болсаң 6x болады. Және 3-ке 4-ті көбейтесіздер. Алдында минусы бар, олай болса минус 12 болады. Бұл бізде шыққан санымыз. Так, қысқарады әрі қарай, ортақ мүшелері бар. Олай болса 12x квадраттың өзін жазып қоясыздар. Қосылған 24-тен 6-ны азайтасыздар, сонда бізде 18x қалады. Азайтылған 12. Бұл жерде бізде а көбейтілген b-ның мәні осыған тең болып тұр. Енді келесіде бізде m тең 2x болса дейді, n тең 5x болса 5 пен n көпшілері дейді. M көбейтілген n-ді жазып аламыз, тең болады. M-нің орнына 2x-ті қоясыздар, көбейтілген n-нің орнына 5x-ті қоямыз. Мына жерде көпшілер емес, сондықтан жақшаға алмадық. Бәрі түсінікті деп ойлаймын. Екеуін көбейтесіздер. 2-ні 5-ке көбейтсеңіздер 10 болады. Және x-тің 2 дәрежесі болады. X-тің 2 дәрежесі қайдан шықты? X-ті x-ке көбейткенде x-тің мына жерде 1 дәрежесі бар ғой. Негіздері бірдей болған кезде мұнда дәреже көрсеткіштері қосылады. Яғни 1-ге 1-ді қосқанда 2 болады. Бұны білесіздер деп ойлаймын. Енді әрі қарай есебімізге тоқталсақ, бізде не дейді? Егер де x тең 2 болса, а көбейтілген b мен m көбейтілген n айрымының мәнін табыңдар. Яғни мынау шыққан мәннен мына шыққан мәнді азайтамыз, содан кейін x-тің орнына 2-ні қою арқылы шығарамыз. Енді жазайық.
Так, былай жасақ болады. Бірден а көбейтілген б, азайтылған м көбейтілген н деп. Осылардың мәндерін орнына қоямыз. Яғни 12x квадрат қосылған 18x азайтылған 12 және азайтылған неге азайту? Мына жерде түскен айырымын тап деген. 10x квадрат, иә? Так, тең болады. Қараңыздар, бұл жерде ортақ мүшелер бар. 10x квадрат пен 12x квадрат. 10-ның алдында теріс таңба алсаң азайту бар, сондықтан бізде бұл жерде 2x квадрат қалады. Қосылған 18x-тің өзін жазамыз, азайтылған 12-ні жазамыз. Енді егер тең x 2 болса, x тең 2 болса дегеніміз, ол жерде табынан x қалдырып кетіпті. X-ті орнына 2-нің x санын қоямыз. 2 көбейтілген x-тің квадраты, яғни 2-нің квадраты қосылған 18 көбейтілген x-тің орнына тағы 2-ні қоямыз. Азайтылған 12-нің өзін жазамыз. Тең болады. Так, 2-нің 2 дәрежесі 4, 4-ке 2-ні көбейтесіздер 8. Қосылған 18-ге 2-ні көбейтсеңіздер 36 болады, азайтылған 12 болады. Тең болады. Мына жерде 8-ге 36-ны қоссамыз, 44, одан 12-ні азайтсаңыздар 32 болады. Яғни міне 5-ші есебіміздің жауабы осы түрде. Балалар, барлығы түсінікті деп ойлаймын. Түсінбегендеріңіз болса, сұрақтарыңызды комментарияға қалдырып кетіңіздер, түсінсеңіздер, түсіндік деп жазып кетсеңіздер болады. Бұл бізде бүгінгі бірінші нұсқаның талдауы, екінші нұсқа шыққанын қаласаңыздар, онда видеоға лайк басып, достарыңызды Телеграмда, WhatsApp-та, басқа да Instagram-да, басқа да әлеуметтік желілерде достарыңызды осы видеомен бөлісіп отырыңыздар. Міндетті түрде лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар.